Жол бойындағы көп қабатты үйлер әктелді. Қабырғаларда суреттер, яғни муралдар пайда болды. Сөз жоқ, көзді қуантады. Қала сәулетіне жаңа леп бергендей болды. Семейдің көркін келтіретін жоба қалай іске асуда. Бүгін айтамыз. Армысыз құрметті көрермен, бұл жобамен іс хабары. Мурал – бұл өте ірі көлемді өнер туындысы. Көбінесе қабырға бетіне салынған сурет немесе үлкен граффити. Мурал сөзі ағылшын тілінен аударғанда қабырғадағы сурет деген мағынаны білдіреді. Семейде көп қабатты тұрғын үйлердің қабырғаларында осындай суреттер салынып, ұлы тұлғалар бейнеленді. Қалалықтар бұндай жаңашылықты қалай қабылдады? Бірге білейік. Семей облыс орталығы болғалы бері бір шама өзгерістерді байқауға болады. Бүгінде көзге оттай басылатының бірі қаладағы көп қабатты үйлердің қасбеті. Олар түрлі түске боялып, кейбіреулерінің қабырғаларына суреттер салынды. 2022 жыл. Қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінде облыс орталығында 40 жыл ішінде алғаш рет қасбеттерді жөндеу басталғанын айтты. Абай, Қабанбай Батыр, Қайым Мұхамедханов көшелеріндегі және Шәкәрім даңғылындағы көп қабатты 32 тұрғын үйдің қасбеттері жаңартылады. Біз жөндеуді қажет ететін ескі көпірден вокзалға дейін 19 үйдің қасбетін таңдадық. Бірнеше жоба дайындадық. Оларды тұрғын үй инспекциясына тапсырып, тендер өткізіп, сметаны есептеп, қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биыл Шәкәрім даңғылындағы 19 үйді бояу аяқталады деп түсіндірген сол кездегі сәулет және қала құрылысы бөлімінің басшысы Ардақ Исатаев. Қаланың бас сәулетшісі бастапқы жобаға өзгерістер енгізілгенін айтты. Атап айтқанда, ел ордалық дизайнерлер кейбір қасбеттердің түс гаммасын өзгертті. Біз бастапқыда жағалаудағы үйлердің қасбеттері үшін басқа түсті ұсындық. Бірақ дизайнерлер өз таңдауын жасады. Жоба дайындау кезінде біз бояудың суға және аязға төзімді болуын келіскенімізді атап өткім келеді деп айтылған. 2023 жыл. Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов мердігер ұйымдардың басшыларымен қала үйлерінің қасбеттерін бояу бойынша көшпелі кеңес өткізген. Семей қаласында 40-қа жуық үйдің қасбетіне күрделі жөндеу жүргізу жоспарландығын айтты. Оған 4 мердігер ұйым қатысты. Үйлердің сыртын бояп қана қоймай, күрделі жөндеуден өткізу керек. Қазіргі таңда үйлердің сылақ қабырғалары құлап жатыр. Қасбеттерді жөндеу кезінде осыған мән берген дұрыс. Боялған қабырғалардың түсі ұзақ жыл бойы сақталуы шарт деген қала әкімі. Бұлар енді мердігерлер, бұлар әлгі мемлекеттік порталға қатысқан, ашық конкурсқа қатысқан, жаңағы Сенім 216 деген мекеме мердігер болған, Римстрой сервис деген тағы да басқа да мердігер мекемелер солар қатысқан. Енді бұлар негізінде кепілдік сапасы 2 жылға есептелінген. Олар енді үйдің сыртын сапасы ақаулар болып жатса, онда біз жаңағы мердігер мекемелерге хат жібереміз, осылай нелерін жаңа ақауларын қалпына келтіру үшін. Егер де орнына келтірмеген жағдайда, онда сот арқылы ғана олармен жұмыс жүргізіледі. Негізінен бұл әктеу жұмыстары 22 жылдан басталған. Бірінші жылы 19 үйдің сырты қасбеттері боялды. 23 жылы 40 үй, биыл 24 жылы тағы да 40 үйдің қасбеттерін бояу жоспарланып отыр. Көп қабатты үйлердің сыртын түрлі түске бояп қана қоймай, кейбір үйлердің қабырғаларына суреттер салынды. Әсіресе Бостаев көшесінде жолдың бойында орналасқан үйлердің қабырғаларында салынған муралдар көздің жауын алады. Көп қабатты тұрғын үйлердің қабырғаларында қабырға суреттері алғашқылардың бірі болып, Шәжінісов 152 және Мәңгілік ел 10 мекен жайларында салынды. Бұл аудандарда Семейдің келбетін бейнелейтін және ұлы Абайдың суреттері салынды. Муралдар бойынша айтайын дегенім, 23 жылы Семей қаласының бірыңғай сәулеттік келбетін қалпына келтіру үшін 40 көппәтерлі тұрғын үйдің қасбеттерінде ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді, және де 9 үйге мурал салынды. Енді ол бұл жұмыстарды негізінен
мемлекеттік сатып алу порталының ашық конкурсына қатысқан 5 мердігер жүргізді. Енді биылғы жылы, былтыр 40 үй, биылғы жылғы тағы да 40 үйге қасбеттеріне ағымдағы жұмыстар жүргізіледі. Муралдар пока жоспарланған жоқ биылғы жылы. Негізінен былтырғы жылы 9 мурал салынған, ол өзіміздің, еліміздің және Семей қаласының тарихына байланысты. Абай Құнанбаевтың портреттері бар, қыз бен жігіттің ұлттық киімге келген, және киіз үй мен бүркітші осылай біздің Семей қаласының тарихтарына байланысты муралдар салынған. Айта кетейік, мурал бұл өте ірі көлемді өнер туындысы. Көбінесе қабырға бетінен салынған сурет немесе үлкен граффити. Мурал арт суреттері кез келген жерге бояу жағып кету, ретсіз сурет салу емес. Бұл биік ғимараттардың қабырғаларына жергілікті биліктің арнайы рұқсатымен сурет салуды көздеген заманауи көше өнері. Әрине, әдемілік қой. Адам көзі қараса тоятын суреттер болса, оған қарсы емеспін. Муралдарға көз қарасым жақсы. Көп ескі қабырғаларға, мына қаламыздағы ескі үйлерге жақсы көріп беріп тұр. Жақсы жағынан қараймын. Келердің сырты мына Абай атамыздың, өзіміздің зиялы ағартушы ата-бабаларымызды салып жатыр. Барлығы негізі қаламызға жақсы әдемі көріп беріп тұр. Негізі бір жағынан әдемі көрінеді, бірақ қатты көп салудың керек жоқ, себебі қаламыздың бір жағынан мен ойымша көркін бұзады ол. И оны керекті бір жері ғана болмаса, бүкіл жерге оны салып керек жоқ деп ойлаймын. Өте күшті. Есімізге сақтаймыз, не жөнінде жазылған, историясын біле бастаймыз. Содай дұрыс па, маған өте ұнайды. Сосын жаңағы ақындардың суреттерін салып отыр, Абайдың сол негізі дұрыс деп ойлаймын. Ал түрлі түске боялған үйлердің қабырғалары әдемі болғанымен, әйел адамдардың көңілінен шықпай қалған екен. Талғамдары бөлек қой. Нәзік жандылар тым қанық түстерді ұнатпайтын көрінеді. Қаланы бояғаным ұнатпаймын. Әр түрлі цвет білмеймін не екенін, өзім ұнатпаймын. Бірыңғай болған жақсы сияқты. Мысалы, көк, жасыл, солай жасап жатыр ғой сондайлар. Мына әдемілік береді, конечно, бірақ енді өзім разды цветті ұнатпаймын, мен де білмеймін. Не себептен екен білмеймін. Сыртына иә жақсы қараймын. Бұрынғы түрлеріне қарағанда қазір кішкене сәні кіріп, бірақ қатты қалай айтсам болады, яркий цветтер дейді ғой. Сол онша қатты келе бермейді деп ойлаймын. Қанық түстер болса былай қатты ашық емес, қатты чом қарадай емес түстер болса солай жақсы болады. Бүгінде семейліктердің, әсіресе жастардың сүйікті демалыс орны аспалы көпірдің астындағы қоғамдық кеңістік. Бұл жерде скейт-парк, паркур және воркаут алаңдары, стритболға арналған спорттық аумақ, фитнес пен балалар ойын алаңы бар. 3,5 мың шаршы метр жерді алып жатқан қоғамдық орын демеушілер есебінен құрылған. Барлығы заманауи талаптарға сай жасалған. Жастардың атмосферасын толық сезіну үшін граффити суреттер қазақи нақышта салынған. Бүгінде семейліктердің сүйікті демалыс орны аспалы көпір астындағы кеңістік. 2022 жылы бұрын бос жатқан Ертістің оң жағалауындағы жер абаттандырылып, онда спортпен шұғылдануға қажетті құрылғылар орнатылған. Воркаут, скейт-парк, паркур алаңдары жасалды. Стритболға арналған спорттық аумақ, фитнес пен балалар ойын алаңы бар. 3,5 мың шаршы метрді алып жатқан қоғамдық орын демеушілер есебінен құрылған. Бұл жер жастардың ғана емес, отбасымен таза ауада уақыт өткізуге болатын қоғамдық кеңістік. Енді керемет. Бізден бұрын мына жастарға жақсы. Жастардың мына өткенде ашылғанына қатысқан. Көңілім керемет толды. Риза болдым мына ұшақтағы басшыларға, әкімшілікке. Осыны ұйымдастырған керемет риза болдым. Мына жастардың спортпен шұғылданғанына, осыны мына жерде демалыс, балалардың мына жерде ішінде әткеншек деп еді, демалыстарын жақсы өткізетін, өте мен ризамын. Бұл алаң енді жастарға өте пайдалы деп ойлаймын.
қазіргі кезде жастардың бары телефонда, телефон ұялында, ноутбукпен, компьютермен отырады. Ал мұнда келген кезде қосақтарын осы спортқа, көңіл көтеруге, сол үшін арнайды деп ойлаймын. Достарымызбен бірге баскетбол ойынын ойнап, жалпы алаң көңілімізден шығып жатыр, барлығы жақсы. Семей қаласының әкімдігіне үлкен алғысымызды білдіреміз, осындай жастарды қолдап, жастарға осындай кішігірім спортпен шұғылдануға мүмкіндік беріп жатқандарына. Ал өткен жылы Ертістің сол жағалауындағы көпір астындағы жаңа заманауи қоғамдық кеңістік қолданысқа берілді. Аспалы көпір астында муралдар бейнеленіп, спорттық алаңдар орнатылды. Бұл жер қала тұрғындары мен қонақтары үшін таптырмас демалыс орнына айналғаны сөзсіз. Айта кетейік, көпір асты алаңы бірнеше бөлікке бөлініп, онда воркаут алаңы, фитнес аймағы, балалар ойын алаңдарынан тұрады. Көрермендерге арналған екі трибуна орнатылған. Жаңа қоғамдық кеңістік әртүрлі көркемдік элементтермен, қабырға суреттерімен толтырылған. Бұл көпір аймағына да эстетикалық көрініс береді. Аяқталған өнер туындыларының ауданы 1850 квадрат метрді құрайды. Сондай-ақ жарықтандыру мен тас шабыттысын төсеу жұмыстары да жүргізілді. Тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін бейне бақылау камералар орнатылды. Мұнда тіпті ғашықтар ескерткіші де бар. Өткен жылы Семейде 41 көп қабатты тұрғын үйдің қабырғалары сырланған болатын. Ауа райының қолайсыздығына байланысты кейбір үйлердің қасбеттері бүлінген. Қала әкімі көп пәтерлі үйлердің қасбеттерін сырлау жұмыстарының жай-күйін тексеріп, барлығын қалпына келтіру қажеттігін айтқан болатын. Нәтижесін бірге көрейік. Қабырғалары бойылған үйлердің сапасы жақсы болғанымен мәңгілік тұрмайтыны анық. Енді жасалған жұмыстарды өз деңгейінде ұстап қалу маңызды. Қала әкімі 2023 жылы жүргізілген көп пәтерлі үйлердің қасбеттерін сырлау жұмыстарының жай күйін тексерді. Естеріңізге сала кетейік. Қала орталығында орналасқан Шәкәрім даңғылы 35, Бауыржан Момышұлы көшесі 35-39, Қайым Мұхамедханов көшесі 49, Чайжонусов көшесі 152 мекен жайларындағы үйлерде сырт келбетін қалпына келтіру жұмыстары жүргізілген. Жасалған шарттарға сәйкес және кепілдік мерзімі аясында ағымдағы жылдың сәуір айынан бастап қабырғаларды бояуды қалпына келтіру жұмыстарын орындау қажет, деді қала басшысы Нұрбол Нұрсағатов. Қазіргі уақытта Семей қаласының тұрғын үй инспекциясы бөлімімен Анвар Вэлви Груп, Алинурстрой ИК, Римстрой Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестіктеріне тұрғын үйлердің қасбеттерін ретке келтіру бойынша хабарламалар жолданды. Ал жалпы қаланың архитектуралық бейнесін, сырт келбетін бақылау Семей сәулет мекемесіне тапсырылған екен. Біздің міндетіміз функциялық, ол сәулет нысандары бар, мысалы біздің қаламызда, одан бөлек сәулет объектілеріндегі сыртқы жарнаманы мониторингілеу және оны өңдеу. Келесі көп пәтерлі, мысалы тұрғын үйлер бар, ғимараттар бар, содағы сыртқы жарнаманың бірыңғай сәулеттік сәйкестігін тексеру. Жалпы бүгінге дейін атқарылған жұмыстар туралы айта кететін болсақ, Шохан Уәлиханов көшесі бойындағы ғимараттарды нормаға сәйкес тексерістер жүргізілді. Соған қатысты бізде арнайы жұмыс тобы құрылған болатын. Жұмыс тобының ішінде Семей сәулет мекемесінің өкілдері бар, одан бөлек Семей қаласы сәулет бөлімі мен құрылыс бөлімінің өкілдері бар, және де салық басқармасының өкілдері бар. Енді екіншіден біз қазір үлкен жоба дайындадық. Жобаның негізгі мақсаты ол Семей қаласындағы сыртқы жарнаманы орналастыруға және қаланың және сыртқы жарнаманы безендіруге қатысты ережелер. Енді қазір оған дейін тоқталамыз. Одан бөлек енді біз өзекті ақпараттарды жергілікті халыққа жеткізу үшін әлеуметтік желілерді дамытып жатырмыз. Енді жұмыс нәтижелеріне келетін болсақ, жалпы ақпан айында бізде 38, наурыз айында 23 рұқсатсыз қойылған жарнама тақтайшалары алынып тастаған болатын. Одан бөлек салық басқармасының мәліметі бойынша 10 жаңа салық төлеуші қосылды қатарларға. Енді жалпы жәнегі жоба туралы айта кететін болсақ, жобаның негізгі мақсаты жәнегі қаламыздың қасбеттерін безендіру және сыртқы жарнаманы орнастыруға қатысты ережелер. Оның міндеттері ретінде қандай міндеттер бар десеңіздер, ол сыртқы жарнаманы қалай орналастыру, оны қалай тарату, мысалы оны пайдалану үшін қажетті жәнегі жағдайларды қамтамасыз ету және оны бақылау болып табылады. Одан кейін бізде екінші жәнегі міндет ол орынсыз жарнаманың алдын алу және оны болдырмау. Енді сол жәнегі
ережеде жобада қандай тараулар бар десеңіздер, ол жәнекі бізде бірнеше тараулардан тұрады. Бірінші сол жарнаманың орналастыру аймағы бойынша жалпы ақпараттар, келесі ескі және жаңа ғимараттардағы кіру топтарына қатысты ережелер, входная группа дейді орысша. Одан бөлек жазықтық белгілер мен лайтбокстарға қатысты жалпы ережелер қамтамасыз етілген. Яғни қаланың сырт келбетіне әсер ететін тағы көптеген жайттар бар. Қорыта келе, бүгінде қаламыз қарқынды түрде дамып көркейіп келеді. Қаланы абаттандыру мақсатында жасалып жатқан шаруалар да аз емес. Саябақтар гүлденіп, тіпті мүсіндер де орнатылды. Орталықтағы ғимараттардың сырты жаңарып, қаламыздың сәнін келтіріп тұр. Жоба бар, жұмыстар жүргізілуде. Нәтижесін қалалықтар көріп, бағасын беруде. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жүргізіледі, деді әкімдікте. Десе де, әлеуметтік жауапкершілік туралы ұмытпағанымыз абзал. Бұл жобамен іс хабары. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.